Бағасы жарты миллиард теңгеден асатын коттедж бен бірнеше бизнес орталық, және ондаған қымбат пәтер. Қазагро холдингі банкротқа ұшыраған Қазақ банкінде кеткен 20 миллиард теңгесін қайтарып алуға әрекеттеніп жатыр. Ауыл шаруашылығы саласына бөлінген миллиардтаған қазына қаржысы аталған банктің шоттарына салынған. Алайда банкте оған салынған қаражатта құрдымға кетті. Енді бұл ақшаны қайтарып алудың бір ғана жолы банктен қалған мүліктерді сату. Қымбат ғимараттардың аукционы осы аптада өтеді. Енді тілшіміз Дулат Абиболаев осы мәселені зерттеп көрген еді. Астананың дәл ортасында Сарайшық 24 мекен жайында орналасқан бұл коттедждің ауданы 559 шаршы метр. Аукцион 20 желтоқсанға жоспарланған. Бастапқы бағасы ғимараттың 505 миллион теңге. Бір кездері банктың мүлкі болған ғимарат қазір қаңырап бос тұр. Бұл Қазақ банкінен Қазагро холдингіне берілген жалғыз ғимарат емес. Аукционға Алматы қаласында әрқайсысының ауданы 150 шаршы метрден, бағасы 75 миллион теңгеден асатын 13 пәтер, 1 миллиард теңге тұратын 6 қабатты әкімшілік ғимарат, 2 миллиард теңгеге бағаланған бизнес орталық пен 3 миллиард теңге тұратын жатақхана ғимараты шығарылған. Бұлардың барлығы Алматының орталық көшелерінде орналасқан нысандар. Қазагро холдингі Қазақ банкі акционерлік қоғамынан өз балансына 18-ге таман активті алған болатын. 20 миллиардқа таман ақша банк шоттарына қалды. Қазір біз осы ақшаны кері қайтару процестің үстіндеміз. Қазагродан бөлек Қазақ банкінен қарызын ала алмай жүрген 18 мың жеке және заңды тұлға бар. Олардың бәрі 3-4 айдан бері банкроттық туралы сот шешімін күтіп жүр. Мұндай шешім жақында ғана шықты. Жеке тұлғалар және жеке кәсіпкерлер Қазақ банкіндегі депозиттерде және төлем карточкаларда және ағымдағы шоттарда орналасқан қаражаттар бойынша кепілдеген ақшаларын алатын болады. Бұл төлемдерді Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қоры өз қаражатын төлейді. Кепілдеген сома депозитте орналасқан негізгі сомамен бірге есептелген сыйақы мөлшерінде қосады. Депозиттегі азнаулақ ақшалар кепіл қоры арқылы алынар. Ал аукционға шығарылған ғимараттар қымбат бағаға сатылуы екі талай. Бұл жағдайда Қазагро олардың бағасын 50%-ға дейін төмендету арқылы сатуға мәжбүр болады. Дулат Абибуллаев, Бақтияр Омар, Қазақстан ұлттық телеарнасы.